Аспанның бұлтынан көңілдің бұлты басым болған қаһарлы жылдардың бейнесі осындай болған еді. Ғазиз Шештаевтың емен ұзақ жасайтын ағаш спектаклін қойған студенттер өз рөлдерінің жанымен жүректен өткізгені сондай көпшіліктің көзіне жас үйірді. Өткен зұлмат тарихты ел алдына шығару оларға оңай болмапты. Оқ атқан жоқ атпаймын да, халқымды сатқаным жоқ сатпаймын да. Қамал қалғы жау кетіп барам. Білем, сапарда қайтпаймын да. Жауын деп халқы мені ойламасын. Сәкенім кейін құрпақ есін алсын. Кеудемде ат басын ай, арман кетіп ау. Шіркін ай, шіркін ай, оған жолын барсын. Шіркін ай. Енді бұл спектакльді мен Сәкен ағаның ролін сомдадым. Өте қиын болды. Дәл сол кездердегі, дәл сол уақыттардағы Сәкен ағаның болмысын кешу өте қиынға соқты. Ол кездегі өзіңіз айтып отырғанда қоғам қайраткерлеріне осы қазақтың марғасқа ұлдарының әйелі болу, әйелінің ролін атқару ол үлкен нәрсе деп ойлаймын. 31 мамыр қуғын-сүргін құрбандарын еске алу күні. Бұл күні жер-жерде қыршынан қиылған боздақтардың әруағына құран бағышталып, еске алу шаралары өтеді. Елімізде 1997 жылдан бері аталып өтілетін осынау даталы күннің маңызы жоғары. Бұл тұрғыда дүниежүзі қазақтары қауымдастығы Астанада өкілдігінің басшысы Қарлығаш Бекбатшағызы өз ойын былай жалғайды. Ел үшін бастарын бәйгеге тікті, білді өздерінің осы жолда құрбан болатындарының артындағы үрім-бұтағының бала шағасының осы жолда олардың да аяусыз азап көретін біле тұра ол кісілер басын бәйгеге тікті. Сол кісілердің ерен еңбегімен міне еліміз тәуелсіз бейбіт күнде өмір сүріп жатырмыз. Қобыланды Жұмағұлов халық жауының баласы ретінде қуғындалған азаматтардың бірі. Кеңестік заманда комсомол қатарына өте алмай қоғамнан қағажу көргені, оқу білім ала алмай қатарынан қалғаны. Қала берді жан жағымен дұрыс қарым қатынас жасай алмауы оны мұқалталған жоқ. Ол сол кездің өзінде еш жазықсыз түрмеге қамалған әкесі Әбілқастың ақталып, зобалаң жылдардың шыңырауынан жарыққа шығатындығына кәміл сенген еді. Әкеткеннен соттау кеткенге шекейін білем жақсы. Өйткені мен сол кезде жетті, сол жылы ғана мен бірінші класқа барам. Мына жерде, мына ескі Ақмолада президенттің несі болды ғой, резиденциясы болды ғой. Соның алдында хозяйственный несі болды. Сонда НКВД деген сонда болды. И және НКВД-нің түрмесі де соның ішінде болды. Сонда біз таңертең келіп, шешеміз екеуміз, кешке шейін сол ана түрме есігінде отыратынбызды. Бейімбет Майлин, Сәкен Сейфуллин, Ахмет Байтұрсыновтардан басталатын тізімде жүздеген мың қазақтың аты бар. Тарихи саяси дерек көздер КОКП-ның 20-шы съезінде айтылған мынандай мәліметті ұсынады. 1921-1954 жылдары Кеңес одағы бойынша 3 777 000 адам сотталып, олардың 642 000-ы атылған екен. Ал Қазақтан ату жазасына кесілгені 25 000 адам болған. Қынадай қырылған осы жандар Қазақтың бетке ұстар зиялылары еді. Осы орайда сол зұлматта жанын пида еткен азаматтар туралы мәжіліс депутаты Бақытбек Смағұл өз ойын былай сабақтайды. Алаш зиялыларының аманатын қалай ақтай аламыз? Сондықтан да ол тек қана біздің қарнымыздың тойып, көңіліміздің тоқ болып, киіміміздің ғана көбейгені емес. Шын мәніндегі өркениетті елдермен араласа біле осы алаш жұртының арманын адастырмай ұрпақтан ұрпаққа аманаттау парыз. Сол тұрғыдан келгенде алаш зиялыларының тек қана артына қалдырған ғана дүниесі емес, соларды аманаттайтын ұрпақпен бірге сабақтастыру біздің ойымызда болу керек. Халық жауы деген атқа таңылып, атылып, асылып кете барған зиялы қауымның тәні көзден ғайып болғанымен, ұлтын биікке көтерген олардың рухы жоғалған жоқ. Халқы мен елінің ертеңі үшін басын өлімге тіккен асыл боздақтарымыздың мұраты бүгін азат өмірдің ақ таңына ұласып отыр.